таяуда түнгі сағат 1-ден асқанда Шымкенттегі Қонаев даңғылының бойында тағы бір ірі жол апаты орын алды. Бұл жолда бір көліктің жүргізушісі рөлге ие бола алмай қалып, екінші көлікті соққан. Оқиға мотор клубына жете берісте орын алды. Белгісіз жүргізушінің басқаруындағы Toyota Camry көлігі, Қонаев даңғылы бойымен Рысқұлов даңғылы жақтан шығып, 90 көшесін бетке алған. Белгісіз себептермен жүргізуші көлікті басқара алмай қалып, жолдың ортасындағы қоршауды қиратып, көшенің қарсы бетіне өтіп кетеді. Сөйтіп, қарсы бағыттан келе жатқан Subaru-ды соққан. Вижу дым, комок. И он летит на меня, я резко вправо. Ну и хорошо, что так смягчил на свою машину. Ну то, что я уже очень далеко. Он летел явно там. В твоем авто никто не пострадал, нет? Нет, я был один. А с этого автомобиля где вы? Приехали из службы. Сказали вроде, что он убежал. Снял номера. Toyota көлігі жолдың қарсы бетіне жай ғана өтіп қойған жоқ. Бірнеше түп талды жұлып, өзі бір аударылып тұрған. Subaru көлігінің сол жақ бүйірі аздап бүлінсе, Toyota-ның сау тамтығы қалмады. Қайта қалпына келтіруге жарамайды. Осынша қираған көліктің жүргізушісі қалай аман қалғаны белгісіз. Ол көлігінің алдыңғы нөмірін алып, оқиға орнынан қашып кетті дейді куәгерлер. Дегенмен көліктің екінші нөмірі сол жерде қалып қойған. Қазір осы нөмір бойынша оқиға орнынан келген жол патрульдік полициясының қызметкерлері жұмыс істеп жатыр. Тағы бір ірі жол апаты Шымкенттен шыға берісте Ташкент тас жолының бойындағы Арғымақ көлік базарына жақын жерде орын алды. Мұнда Lada және Volkswagen Golf көліктері соғысып қалған. Lada көлігі Қазығұрт ауданы жақтан Шымкентке қарай келе жатса, Golf оған қарсы бағытта кетіп бара жатады. Сөйтіп Volkswagen көлігінің жүргізушісі солға қарай бұрылмақ болғанда Lada келіп көліктің бір бүйірінен соққан. Соның салдарынан Golf жолдың шетіндегі сайға түсіп кетеді. Соққының қатты болған соншалықты Volkswagen-нің бір бүйірі қатты мыжылып қалды. Golf-тің ішінде жүргізуші оның әйелі мен баласы отырған. Үшеуі де жарақат алып, оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлері жәбірленушілерді ауруханаға алып кетті. Қазір полиция қызметкерлері жол апатының қалай болғанын анықтап жатыр. Мақтаарал аудандық полиция қызметкерлері барымташыларды қолға түсірді. Өткен жылдың қараша айынан бері 10-ға жуық тұрғын полиция бөліміне арызданып, жылқыларын белгісіз біреулердің ұрлап кеткенін айтқан. Осы іс бойынша арнайы топ құрылып, көп ұзамай күдіктілер де ұсталды. Қазіргі таңда осы қылмысқа қатысы бар деген күдікпен жергілікті үш тұрғын қолға түсті. Олар жастары 83, 86, 89 жылы туылған. Ұсталғандардың бірі мал ұрлығы үшін бұрын сотталған. Тергеу барысында олар өздерінің әрекеттерін толық мойындады. Аяқты зат ретінде «Газель» автокөлігі алынды, және де бірнеше жылқы алынды. Ал барлығы бұл қылмыстық топ 45 жылқы ұрлаған, және де ұрланған малды олар Сайрам ауданына барып, Қарабұлақ базарында саудаға салып кеткен. Қазір күдіктілердің үшеуі де қамауда жатыр. Тергеу амалдары жалғасуда. Қылмыстық іс қозғалды.